Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Excel оқулығының Workbook'ын түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде 5-ші бөлім Module 5 Creativity тақырыбы және де 42-ші, 43-ші беттерді түсіндіріп беремін. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз міндетті түрде. Ендеше сабақты бастаймыз. Vocabulary, яғни vocabulary дегеніміз сөздік, иә. Бірінші жаттығу exercise 1. Use the verbs from the list in the past simple to complete the gaps in the sentences. Яғни мына сөздерді біз қолдана отырып, past simple шағында сөйлемді құрамыз керек. Бірінші, the gold Poseidon protected Atlantis. Protected болады. Барлығына иде жалған жалғап шығамыз. Келесі, the kings who ruled Atlantis lived in big places. An earthquake destroyed Santorini and the island of Atlantis sank into the ocean. Яғни осы етістіктердің барлығын мына сөйлемдерге жазып шығамыз оқушылар. Келесі екінші жаттығу exercise 2. Listen and complete the email. Тыңдаймыз және де мына хатты толықтырамыз. Яғни сөздер арқылы. Бірінші, hi Danny дейді. Сәлем Дани. How are you? Қалайсың дейді. I went to the theater last weekend. Мен өткен аптада өткен демалыста театрға бардым дейді. With my parents. Ата-анаммен бірге дейді. I saw a great play called Macbeth. Яғни Macbeth деп аталатын керемет қойылымға бардым дейді. It's by William Shakespeare and it's very exciting. Ол Уильям Шекспирдің шығармасы өте керемет болды дейді. The actors were fantastic. Актерлар да керемет болды дейді. The plot is very interesting, but the ending is sad. Яғни жеткізер ойы керемет, бірақ соңы өте көңілсіз болды дейді. What did you do last weekend? Сен өткен аптада демалыста не істедің дейді. Write soon. Жаз дейді, иә. Жақын арада жаз дейді. Люси дейді. Люсидің Даниға жазған хаты екен. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. Listen to Henry talking to Susan about the film he saw and choose the correct answer ABC. Яғни Хенри мен Сьюзанның әңгімесін тыңда дейді және де сол тыңдалым бойынша мына кішігірім тестті орында дейді, иә. Бірінші, мына жерде бізде үшінші жаттығу қалып кеткен екен. Яғни бұл жерде бізден жауабы қазір істейтін боламыз. Яғни бұл жерде бірінші ағашылып тұра берсін. Henry was at the cinema on, яғни B жауабы Saturday. Тыңдалым бойынша ол сенбі күні барды дейді, иә. Кинотеатрда болды дейді. What type of film was it? Қандай фильмнің типі болды дейді, иә. Яғни ол action фильм болды, иә. B жауабы болады. Келесі үшінші, the main character was very C болады, Jane's brother. Interesting, very interesting. Robert Down is Jane's brother. What musical instrument does Robert Down play? It's B болады, the synthesizer. Яғни мұнда жазатын болсақ, біріншісінде B болады, екіншісінде тоже B болады, үшіншісінде C болады, төртіншісінде C, бесіншісінде B жауабы болады екен. Осылай жазып аламыз оқушылар. Келесі бізде 43-ші бет бірінші жаттығу use of English past simple irregular verbs. Past simple шағында біз етістік өткен шақта болады. Яғни дұрыс етістіктерге иде жалғау жалғанады. Ал егер бұрыс етістік болса, irregular verb болса, оның екінші формасына қояды екенбіз, иә. Яғни бұл жерде белгілі бір етістіктердің бұрыс етістік деген формасы бар, сол форманы жаттап аламыз тек. Бірінші, write the past forms of the verbs. Мына етістіктердің өткен шағын жаз дейді. Have етістігінің өткен шағы had болады, come came болады, wear wore болады, drink drank, take took, write wrote, do went болады, go do did болады, go went болады, eat
ate болады, spent болады, buy, bought, sing, sang болады. Яғни осы сөздер бізде past simple жағындағы формасы екен. Келесі екінші жаттығу exercise 2. Look at what Alma did or didn't do last weekend and make sentences. Яғни Alma өткен демалыста не істеді? Did, didn't арқылы жазуымыз керек. Егер де ол дұрыс сөйлем болса, птичка болса, ол жерде did'ті қолданамыз, ал егер де ол дұрыс емес сөйлем болса, didn'ті қолданады екенбіз. Енді бірінші Alma saw an action film. Үшінші Alma didn't read a good book. Яғни didn't read болады, бізде X белгісі тұр. Келесі Alma didn't eat pizza мына жерде. Қате жазылып кетіпті. Pizza. Келесі бесінші Alma went shopping with her mom. Alma bought a pair of jeans. Яғни осыны жазамыз. Келесі үшінші тапсырма exercise 3. Use the verbs in brackets in the past simple or to complete the sentences. Яғни біз жақшаны ашып past simple шағында сөйлемдерді құрауымыз керек екен. Бірінші сөйлем. Did you see any films last weekend? Did you see болады бірінші жерге, одан кейін B жауабында No, I went болады, No, I went болады, to a music festival instead. What was болады, It's like. Келесі actually wasn't very good. Келесі I didn't like the bands болады. Яғни біріншісінің жауаптары, бірінші тапсырмадағы жауаптар қалып кеткен сөздер міне. Келесі дәл осы тапсырманың жаттығудың екінші және де үшінші, төртінші бөліктері бар. Соларды толықтыруымыз керек. Бірінші, what did you get for birthday болады. Келесі, lots of things my best friend gave болады. Gave me the lion, the witch and the wardrobe by Lewis. Келесі, үшіншіде де дәл солай, мұна сөздерді бос орындарға қатарымен жазып шығамыз. Төртте де дәл солай. Келесі, exercise 4. Choose the correct answer. Дұрыс жауапты белгіле дейді. Бұл жерде бірінші A болады. Was Da Vinci in architect? Da Vinci архитектор болған ба дейді. What did you eat for lunch yesterday? Кеше түскі асқа не жедің дейді. Did William Wallace die in the 15th century? No, he didn't. A жауап болады. Could you play the guitar when you were 10? Yes, I could. Did you go to the cinema on Friday night? Yes, I did. Were they painters? No, they weren't болады. Яғни осы жауаптардың біз мұнда белгілейміз. Осымен оқушылар бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.